Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, ТДК-42 телеарнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Жаңалық тізгінде Есбол Төлеміс. Алдымен андатпаға кезек берейік. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында Нұрсұлтан Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесі берілді. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов, қол астындағы қызметкері Асланбек Жақыповқа қатысты сот үкімі күшіне енгеннен кейін отставкаға кетуге дайын екенін мәлімдеді. Орал қаласының 60 мыңнан аса тұрғыны бір қасық суға зәру. Енді парламент сенатының отырыстарына елбасы Нұрсұлтан Назарбаев келіп тұратын болады. Бүгін сенаттың жалпы отырысында Нұрсұлтан Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесі берілді. Сенат спикері Дариға Назарбаева палатаның отырысында Қасым Жомарт Тоқаев президент ретінде ант беру кезінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесін беру туралы ұсыныс тастаған болатын деді. Күн тәртібіне енгізілген бұл мәселе бірінші болып қаралып, сенаторлар елбасының сіңірген еңбегін айта келе, Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесін беру лайық деп тауып, бір ауыздан қабылдады. Енді елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жоғарғы палатаның отырыстарына қатысып, қандай да бір заң жобаларын талқылауда өз ақыл кеңесімен бөлісіп тұратын болады. Сенаттың жалпы отырысына қатысқан 40 депутат бірауыздан Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесін беру туралы шешімді қабылдады. Бүгін біз тарихи шешім қабылдадық. Тәуелсіз Қазақстанның негізін қалаушы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесін беру елбасының жаңа Қазақстанды қалыптастыру мен дамытуға қосқан тарихи үлесі мен Қазақстан қоғамын топтастыруға сіңірген орасан зор еңбегіне берілген әділ баға мен құрмет деп санаймын. Көп-көп рахмет сіздерге. Енді анда-санда осы сенатқа келіп тұрады деп сенеміз. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың президент ретінде ант беру кезінде айтқан ұсынысы еді. Бүгін сенаторлар осы ұсынысты жүзеге асырды. Депутаттар енді елбасымен әріптес болатынын, Нұрсұлтан Назарбаевтың сенатқа келуі палатаның мәртебесін өсіретінін айтады. Әріптес деп айтуға да болады. Әріптес деп айтуға да болады, себебі құрметті сенатор болғаннан кейін ондай әңгімені айтуға болады ғой деп есептеймін. Жалпы сенаттың жұмысында, сенаттың жұмысының сапасы да одан кейін беделді арта түседі ғой деп ойлаймын. Құрметті сенатор атағын беру туралы қабылданған тәртіпке сәйкес елбасы ертең сенаттың барлық отырысына, одан кейін комитеттердің отырыстарына, соның ішінде ашық отырыстарға да қатысып, өздерінің ой-пікірлерін айтуға және оның жұмыстарына атсалысуға мүмкіндік бар. Еске сала кетейік, 29 мамырда елордада өткен жиында Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің басшылары Нұрсұлтан Назарбаевқа жоғарғы Еуразиялық экономикалық кеңестің құрметті төрағасы мәртебесін берген еді. Ұсынысты Ресей президенті Владимир Путин көтерді, ал одаққа мүше елдердің көшбасшылары оны қолдады. Құрметті сенатор мәртебесін алған Нұрсұлтан Назарбаев сенат депутаты ретінде жалақы алмайды. Ал оған берілетін басымдықтар? Құрметті сенатор деген қандай басымдық береді елбасына? Оның өз белгісі болады. Сосын? Куәлікпен төс белгісі. Сақтаңыздар. Қандай басымдық береді? Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК-42 телеарнасы, елордадан. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов қол астындағы қызметкері Асланбек Жақыповқа қатысты сот үкімі күшіне енгеннен кейін отставкаға кетуге дайын екенін мәлімдеді. Бүгін парламент сенатының дәлізінде журналистер сұрағына жауап берген министр осылай деді. Еске сала кетейік, Ұлттық экономика министрлігінің кәсіпкерлікті дамыту департаментінің директоры Асланбек Жақыповқа биыл сәуір айында 500 мың теңге пара алды деген айып тағылған болатын. 29 мамыр күні Нұрсұлтан қаласы Есіл аудандық соты шенеунікті кінәлі деп тауып, 3 жылға бас бостандығынан айырды. Бір ай бұрын Ұлттық экономика министрлігінің кәсіпкерлікті дамытуға тікелей қатысы бар департамент директоры Асланбек Жақыпов 500 мың теңге парамен қолға түсті деген ақпарат тараған еді. Кейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы Ұлттық экономика министрлігінің бірқатар лауазымды тұлғасына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталғанын хабарлады. Департамент басшысы Жақыповтың ісі алаяқтық бабымен алмастырылды. Ал күні кеше Нұрсұлтан қаласының Есіл аудандық соты Ұлттық экономика министрлігінің департамент басшысы Асланбек Жақыповты алаяқтық жасаған үшін 3 жылға соттады. Қол астында қызметкерінің жемқорлыққа батып істі болғаны Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов үшін оңай болмай тұрған сияқты. Министр қадірлі қызметінен кетуге дайынмын дейді. Қол астында қызметкер жемқорлықпен ұсталып жатса, бірінші басы қызметтен кеткені дұрыс деп сіз осы пікірді қалай қабылдайсыз? Жалпы қандай шешім қабылдайсыз? Мен әрине отставкаға беремін.
сот шешімі болса, сот шешімі күшіне енсе, мен оставкаға беремін. Жалпы ол кісі сіз келгенде жұмыс істеп жатты ма, сіздің қолға сіз келгенде келді ма, жалпы қандай қызметкер болды? Ол бұрын жұмыс істеген. Ол жаңа директор емес. Мен оставкаға беремін. Енді сот үкімі шыққан соң отставкаға кетуге өтініш береді. Алайда Дәленовті бұл өтінішін қабылдау-қабылдамау президенттің құзырында. Еске сала кетейік, бұған дейін Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев қарамағындағы қызметкерлер жемқорлық жасаса, басшылар отставкаға кетуі керек деген еді. Сот отырысы барысында мәлім болғандай, Асланбек Жақыптың заңгерлік және экономикалық білімі бар екен. Елде кәсіпкерлікті дамыту департаментін басқарып келген шенеунік осы жазда үйленуді жоспарлапты. Сот шешімімен 3 жылға сотталған шенеунікке сот органдарында, жергілікті басқару органдарда, ұлттық банк пен оның мекемелерінде мемлекеттік ұйымдарда қызмет етуге тыйым салынды. Жақыпов ұрланған мүлкінің бағасын 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қайтаратын болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Орал қаласының 60 мыңнан аса тұрғыны бір қасық суға зәру. Себебі қаладағы шайынды су ағатын кәріз құбыры жарылған. Алыстен шыққан коллектор 2009 жылы салынған көрінеді. Осы орайда бүгін Орал қаласының әкімінің орынбасары Сергей Доля бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне ақпарат берді. Десе де мәселенің қашан және қай кезде шешілері әлі де беймәлім болып отыр. Кеше кештен бері дүңгіршектерден суды литрлеп сатып алып жатқан тұрғындардың қарасы қалың. Тіпті су сатып алуға келгендердің саны жоқ десе де болады. Солардың бірі қаламыздағы 6 шағын ауданының тұрғыны Шамрат Нәженов. Мынандай өшетті, мен 12 жыл осында тұрып, бір рет көріп тұрмын суға. Телевизорден берген жоқ мұның, осындай боласын. СМС, мәсемеске жазады дейді, біздер қарттар СМС-ті пайдаланбаймыз. Тәмәм суды тоқтатқаннан кейін барып білдік біз. Су тоқтағаннан бері көрген қиындығын тұрғындар айтып тауса алар емес. Үйге келіп тұрған қара судың қадірін олар енді түсінгендей. Халыққа деген мынау қиын ғой. Қазір халықтың ең қиыны жаңа дәретханаға бару, ауыз су деген бәрі де жоқ. Аза болса 1-4 сағат бір ертерек хабарласа, біз кешке қарата естідік, уже деген су да тоқтаған. Міне жүрміз су іздеп. Дүкендерде 5 литрлік су жоқ. Мамандардың сөзінше, кеше кеште Деркөл кентінде нөмірі 19 А кәріз сорғысы станциясы маңындағы құбырдың тесілуіне байланысты ірі апат орын алған. Нәтижесінде 120 мыңға тарта оралдық сусыз қалды. Батыс арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары жер астында 7,5 метр тереңдікте жатқан құбырдың диаметрі шамамен 800 мм көлемінде тесілген. Қаламыздағы магистралды коллектордың істен шығуына байланысты қазір қаладағы бірнеше ауданда ыстық су мен салқын су тоқтатылды. Оқиға орнында қазіргі таңда батыс су арнасының 40-қа жуық техникасы мен 70-тен аса қызметкері жұмыстануда. Сала мамандары жағдайды барынша тез арада қалыпқа келтіреміз дейді. На момент аварии где-то было 120 тысяч. Кеше қаланың солтүстік шығыс аумағы, Зачаганск кенті мен қала орталығының бірқатар аудандарындағы тұрғын үйлерде ыссы және суық су уақытша тоқтатылды. Түнде Зачаганск кентінде қайта су берілді. Қазір шамамен 60 мыңдай тұрғын сусыз отыр. Арнайы құрылған комиссия бүгінде апаттың неден болғанын анықтауда. Бірнеше су тоқтаған нысандар мен тұрғын үйлерге су тасымалы ұйымдастырылуда. Бірде бір мектепке дейінгі білім беру ошақтарының жұмысы тоқтаған жоқ. Коллектордың ұзындығы 7,5 шақырымды құрайды. Құбырды ауыстыруға байланысты жобалық сметалық құжат дайын. Көп ұзамай конкурс арқылы тігерді анықтаймыз. Құбыр кезең-кезеңімен жаңғыртылатын болады. Осыдан 10 жыл бұрын мамандар осыған дейін пайдаланып келген темір құбырдан бас тартып, әйнек пластик материалдан жасалған құбырды орнатқан болатын. Содан бері осы құбыр бірнеше мәрте істен шығып, зардабын қарапайым халық көруде. Өйткені салынған кезде бұл маңда қозғалыс аз, ғимараттарда сирек болған. Қазір батыс орнасы мекемесінің қызметкерлері апатты жою үшін тәулік бойы жұмыстануда. Қаланың су жоқ аудандарына су жеткізу шаралары ұйымдастырылып, аталған жерлердегі қазіргі уақытта су таратылып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, су жеткізу шаралары кешкі 23:00-ге дейін жалғасады. Дегенмен сала мамандары жағдай әбден тұрақталғанша тұрғындарға суды көбірек жинап алуға кеңес береді. Өйткені коллектор іске қосылғанға дейін су әлі тоқтауы мүмкін. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Бірінші маусым балаларды қорғау күніне орай Орал қалалық әкімдігі мүмкіндігі шектеулі балаларды қуантты. Мереке қарсаңында 200-ден аса бала ата-анасымен қалалық саябақта тегін дем алып, ұйымдастырушылардан тарту таралғы алды. Толығырақ алдағы бейне қатарда. Қазір облыс бойынша 22 мыңнан аса мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың 9 мыңнан астамы жеткіншектер. Ал Орал қаласында 16 жасқа дейінгі осы санаттағы 1295, 16-дан 18 жасқа дейін 113 бала тіркеуде тұр. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай осы топтағы балалар қалалық саябаққа шақырылып, ұйымдастырушылар тарапынан оларға аттракциондар тегін қызмет көрсетті.
Бұл мерекелік шара негізінен біздің мүмкіндігі шектеулі кішкентай балаларымызға арналған болатын. Осы шараға 230-ға жуық, 230 бала шақыртылды. Солардың барлығы да толықтай келді. Өзіңізге белгілі, біздерде осы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған қалада инва таксилар ұйымдастырылған. Солар осы жерге бәрін жеткізді. Қоғамның әлсіз тобына мемлекет тарапынан қолдау бар. Оған қоса жомарт жандардың демеуімен мұқтаждарға көмек беріледі. Мәселен, ағымдағы жылы 310 бала әлеуметтік көмек көрсетілген. Ал саябақта балалар үшін көңілді шара ұйымдастырылды. Ертегі кейіпкерлері қойған қойылым баршаның көңілінен шығып, балдырғандар жандарға алған аттракциондарға отырып бір серпіліп қалды. Мы катались на велосипедах. Мен бүгін саябаққа келіп, өзім қалаған теплоходқа отырып суда серуендедім. Енді мына шармен ойнайым деп шештім. Бүгін бәрі тамаша ұйымдастырылған. Достарымның да көңілінен шығуда. Мерекелік шараға барлық шақырылған балалар ата-аналарымен, күтушілерімен келді. Оларға инватакси қызметімен еріктілер және үкіметтік емес ұйым өкілдері қызмет көрсетті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркеке телеарнасы. Шаңырақ жас өспірімдер үйінде 1-ші маусым балаларды қорғау күніне арналған мерекелік шара өтті. Мультфильм кейіпкерлері, аниматорлар мен жергілікті депутаттар бүлдіршіндерді мерекемен құттықтады. Балаларға риясыз күлкі сыйлаған шара туралы толығырақ келесі сюжетте. Жастайынан жетім қалып, тағдырдың түрлі сынына тап болған жандарға арналған шаңырақ жасөспірімдер үйінде 115 адам бар. Бүгінде жетімдер үйінде тәрбиеленген жандар отау құрып, балаларын орталықтың қабырғасында тәрбиелеп отыр. Жасөспірімдер үйінде балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін көптеп мәдени шаралар ұйымдастырылады. Солардың бірі 1-ші маусым балаларды қорғау мерекесіне орай өтті. Самое главное в нашей жизни, конечно, наши. Барша жиналған қауымды балаларды қорғау күнімен құттықтаймын. Бала өміріміздің мәні, еліміздің келешегі. Бүлдіршіндерге бақытты балалық шақ тілеймін. Балақайлардың ата-аналарына тілерім, балаңызды жақсы азамат қылып тәрбиелеңіздер. Тағдырдың тауқыметін тартқан жандарға орталықтың бөлмелері тегін беріледі. Сондай-ақ олар коммуналды төлемдер төлемейді. Алайда жасөспірімдер үйінің әрбір тұрғыны екі қолға бір күрек тауып еңбекке араласқан. Шаңырақ жасөспірімдерінде барлық жағдай жасалған. 115 баланың бәрі квартира үшін қойылған. Қазір 20 июль айында өшетті тұрған адамдарға квартир берілгендер жатты. Соның 46-сы осы жетім балдарға арналған. Соның ішінде осы шаңырақта тұрып жатқандар да үй алады. Олар күтіп жатыр. Жасөспірімдер үйінің тұрғындары мерекелік шараны ұйымдастырған жандарға алғыстарын білдірді. Балдар күніне деп спонсорлар келіп жатыр, постоянно келіп көмек қолдарын сұрап жатыр. Сол барлық балдар енді ауырмасын, ата-аналарының жанында болсын, балдар жыламасын, главный. Сол мейрам құтты болсын. Балаларға риясыз күлкі сыйлау үшін ұйымдастырылған мерекелік шара соңында мәртебелі меймандар бүлдіршіндерге сыйлықтар табыс етті. Ажар Хамитова, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК ақыркеке. Өткен жылы бір аптада үш көлік алып қашқан Николай Керцман өз қателігінен сабақ алып, заңға қайшы әрекет жасамауға уәде берді. Қазір ол 3-ші сыныпты бітірді. Ал Коляның әкесі баласы тәртібін бұзбаса, алдағы туған күніне велосипед сатып алуға уәде берді. 8-ші маусымда Николай 9 жасқа толады. Бұл күнді балдырған асыға күтуде. Өйткені атасы мен әкесі оның жағымды мінезімен жақсы сабақ үлгерімін танытқан үшін өз қалаған сыйлықты алып беруге уәде берген. 3-ші сыныпты ойдағыдай тәмамдаған Николайдың ұстаздары да бойынан жақсы қасиеттерінің ояна бастағанын айтады. Оқу жылы аяқталған соң ол үй шаруасына қолғабыс етіп жүр. Нормально. Сабағымды 3, 4 және 5 деген бағаға аяқтадым. Қазір үлкендердің тілін аламын және каникулда түрлі спорттық үйірмелерге барғым келеді. Николайдың әкесі Александр болса, алдағы оқу жылында ұлы қайтадан білімін сыныптастарымен бірге жалғастыратынына қуанышты. Обучение проходило нормально. Сабағын жақсы аяқтады. Ұстаздары риза. Анасымен бірге соңғы қоңырау салтанатына барып қайтты. Үйдегі білімді мектепте алғанымен салыстыруға келмейді. Өйткені үйде бар болғаны маңызды 5 пәнді оқыды. Естеріңізге сала кетеміз, өткен жылы Керцмандар отбасы 4 көлік иесіне келтірген шығынды өтеу қажет болды. 6 тамызда 2-ші сынып оқушысы Сузуки көлігін айдап әкетіп, жол жиегіне тұрған Лада Грантаға соқтығысқан. 9-ші тамыз күні Коля Тойота шағын автобусын ұрлап әкетіп, көпір бағанына ұрынды. Ал 12-ші тамыз күні бала тағы бір көлікті Хюндайды мініп қашқан. Бетон бөгетке соғылып, оқиға орнынан тайып тұрған. Баласы кәмелетке толмағандықтан шығынды әкесі өтеді. Задумая 80. Көлік иелері кешірім беріп, біз тек темір тұлпарларды жөндетіп бердік. Мәселен, 1-ші көлік иесіне 80 мың, 2-сіне 70 мың, 3-ші Toyota автокөлігіне 100 мыңнан аса қаражат кетті. Ал 4-ші көлік иесі бала ғой деп ақша алудан бас тартты.
2019-2020 жылында Николай өз оқитын 26-шы жалпы білім беретін орта мектепте қайта білімін жалғастырмақ. Титімдей болса да ұл бала өз қателігінен сабақ алғанын айтады. Десе де автокөлікке деген махаббаты әлі де ерекше. Ержеткен соң өзімнің жеке көлік жөндейтін орнымды салғым келеді, дейді Николай. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Тұрмыстық техниканы қалтаға салмақ салмай жанартуды көздеп жүрген жандарға жағымды жаналығымыз бар. Мечта дүкендер желісі қайтадан кешбек жүйесі іске қосылғандығын хабарлайды. Яғни армандаған тұрмыстық техниканы сатып, оның 10%-ын кері алуға болады. Керемет мүмкіндіктен қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісінде қайтадан кэшбэк жүйесі іске қосылмақ, яғни дүкен сөресіндегі теледидар, компьютер, шаң сорғыш, кір жуатын машина, тоңасқыш, ас үйге қажетті техникалар мен салқындатқыштар сатып ала отырып, техниканың 10%-дық құнын қайтарып аласыз. Аталмыш акция тек мамырдың 31 мен маусымның 9 аралығында ұйымдастырылады. Ал маусымның 24 мен шілденің 5 аралығында үнемделген қаражатыңызға тағы бір техниканы сатып ала аласыз. Уважаемые жители, гости города, вы точно его ждали? Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, кэшбэк жүйесі мечтаға қайта оралды. Мамырдың 31-нен маусымның 9-ына дейін түрлі техниканы сатып ала отырып, тауардың 10%-дық құнын үнемдейсіз. Яғни ол қаражат сіздің ақшаңызға ашылған бонустық счетта сақталады. Ал маусымның 24 мен 5-ші шілде аралығында үнемделген қаражатыңызды жұмсай аласыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйімен Сырымдатов 11 мекен жайында асыға күтеді. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Арнамыздың ресми сайты tdk.rk.kz екенін естеріңізге сала кетеміз. Жағымды жаңалықтарымыз көп болғай, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Арайы демеушісі Дом Жалюзи. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия даңғылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42. Және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08. Демеушісі Дом Жалюзи. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия даңғылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42. Және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08.